Қай кезеде, қандай кезеде Қазақстан халқы бірлік ынтымағы мықты екен өздерінің ауыз біршіліктері арқылы көрсетіп келеді. Әсіресе карантин басталғалы бері жомарт жандар қолындағы барымен бөлісіп, әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға көмектесіп, мұқтаж жандарға қолдау көрсетіп жатыр. Жібек жолы ауылдық округіне қарасты Диханбабай елді мекенінде осы бір керемет үрдіс өз жалғасын тауып келеді. Ауылдағы ағайындар бірігіп, жақсылық болсын, індет жойылсын деп құрбандыққа мал шалды. Нақтырақ тілшіміз тарқатып айтып береді. Құдіретті Аллахым, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осы жатқан қайырсандарымызды, құрбандығымызды Аллахым өзінің қабілет. Диханбабай ауылының тұрғындары жаратушыдан елдің халықтың амандығын сұрап, дүние жүзін дүрліктірген індеттен құтылу мақсатында құрбандыққа мал шалды. Дәл осы игі шараны ұйымдастырған Жорақан ата мешітінің бас имамы Амангелді Дүйсебаев әлеуметтік жағдайы төмен 30 отбасыға құрбандыққа шалған малдың етін таратып береміз. Сондай-ақ кәсіпкерлердің есебінен 50 мұқтаж жанұяға әр ай сайын май, ұн, макарон тұрақты түрде беріледі деді. Елімізде отқан індетке қарсы бүгін осы жастармен бірлесіп ұйымдастырып отырып, дәл қазір уақытта 50 жағдайы төмен отбасыларға бір қап ұн, макарон, вермишелімен және Алла қалауы бүгін үлкен осы қара малды құрбандыққа шалып, осы малды еттерін сол отбасы тарқатып жатырмыз. Әрине бұл кішкентай ғана жәрдем. Енді дәл қазір жағдайда көптеген отбасында шын мәнінде қысылып отқан жағдайлар, отбасылар көп. Індетке байланысты ауылымыздың жағы жетім жесірлер дейді, жағдайы төмен, бала шағасы көп, отбасылар көп. Соларға аз да болса әйтеуір қолымыздан келгенше жәрдемімізді көрсетіп жатырмыз. Иншалла бұл да осы еліміздің бірлігі, халқымыздың амандығын тілеп істелген іс-шарамыздың бірі. Игі істе бір жерден табыла білген жастардың ауыз біршілігіне, бауырмашылдығына Диханбабай ауылының қариялары тәнті болды. Бірін бірі ойлап, бірінің бірі киім-кетігін толықтырып тұратын. Дәл осындай азаматтарымыз барда, бұл індетті сөзсіз жеңіп шығамыз. Бар тіршіліктің иесі жаратушымыз, қазақ елін жамандық атауынан аулақ етсін. Жер бетінде тек жақсылық болсын деп, 90 жаста алқымдаған қария ақ батасын берді. Алла, еліміздің тыныштығын бер, халқымыздың береке, бірлік, ынтымағын бер. Бәрің отбасың, бала-шағаң аман болсын, дендерің сау болсын. Алла осы тұмаудан амасын құтқар. Осы Құдайымызды қабыл қыл, мұратымызды асыл қыл. Малды құрбандыққа шалып, еліміз, халқымыз, ауылымыз індеттен аман болсын деген Диханбабайлықтардың тілегін, ниетін Аллам қабыл еткен болсын. Жасан Әлбеков, Рахманбек Құралов, Сәт теле арнасы жаңалықтар қызметі.